Ержан Серікбаевтың туған елге, жерге, махаббатқа арналған әндерін сағынған тыңдарман әрбір әнді қосыла жырқап отырды. Арадан қанша уақыт өтсе де әлі күнге оның шығармашылығы жүрек төрінен орын алады дейді жасаншылар. Сондықтан да артына өшпессіз қалдырған композитор еңбегі қанша дәріптелсе де артық емес дейді олар. Ержан ағамыз біздің оңтүстік өңір үшін және де барша Қазақстан үшін негізі ұлы тұлға, ерекше бағалануы тиіс. Және жыл сайын осындай концерттер, және бұдан да ауқымдырақ концерттер, конкурстар, фестивальдер өтсе екен деген үміттеміз. Ержан ағамыздың әндері, өлеңдері ешқашан да ұмытылмайды, себебі әр қазақтың құлағында, өнінде, жүрегінде. Концертте өнер көрсеткендер арасында сазгердің жалғыз ұлы да болды. Әкесінің ізін қуған ол келген көрермендерге алғысын білдірді. Ол әкесінің шығармашылығын тұрақты түрде насихаттау жоспарымен де бөлісті. Алла қаласа, көктемде әкемнің өнердегі достарымен, бауырларымен бірлесіп, әкемнің еске алу концертін жасаймыз. Көптеген өнер жұлдыздары болады. Алла қаласа, өзімнің ойымша сол кісінің ұлы болып, ізін жалғастырып жүргеннен кейін жыл сайын осындай үлкен концерттер болса деген ниетім бар. Композитор әндерін көпшілік жатқа білгенімен қазіргі жас буын өзін тани бермейді дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан да бір туар тұлғалар еңбегін қазіргі жас толқынға таныстыру басты міндетіміз дейді олар. Белгілі Ататүріктің жақсы айтып кеткен сөзі бар. Өмірді сүре білген кісі емес, өнерді сүйе білген кісі ғана адам жанының қорғаны болады дейді. Сондықтан да бұл енді Ержан тамаша әндеріменен, тамаша әуендеріменен халықтың жүрегін жаулаған. Айта кетейік, Ержан Серікбаев саналы ғұмырында 100-ге тарта ән шығарған. Солардың ішінде Қазақстан, Таңғы қала, Алматы таңы, Неткен өмір, Сен үшін, Кім білген сынды тағы басқа көптеген әндері әлі күнге ел аузында.